Пенжімдіктер енді құлақ шыңылдап, мұрын бітсе, тамақ жыбырлап, бас ауырса, басқа жаққа бармайды. Тіпті дәрі іздеп, Жаркентке де сабылмайды. Ауылда отоклиника орталығы ашылды. Нысан жекенікі, бірақ мүмкіндікті мемлекет жасап отыр. Жаңа жұмыс орны жергілікті тұрғындар ғана емес, мамандар үшін де қолайлы болып тұр. Шахида Акымжан қызы Пенжім ауылының тұрғына. Алматыдағы медициналық колледждің бірін бітірген. Мамандығы медбике. Мегаполисте 2 жыл жұмыс істеген. Жыл басында ауылына оралып, 6 айдай бос жүріпті. Жұмыс іздеп Жаркентке сабылған. Алайда ауыл мен арадағы жол кіре қалтаны қаққан. Амалсыз үйде отырады. Сәтін салғанда жуырда медицина орталығы ашылып, жұмыс жанынан табылады. Жақсы болды. Үйдің қасында жақын барып келіп жұмыс жасап осында жүремін. Барлық жағдай жасалған. Мына жерде жарық, міне пациенттер жататын жерде ыңғайлы, бәрі жақсы, өзіме қатты ұнайды. Нұрлан Қарашев аяқ-қолы балғадай азамат. Ана мынау түшкірген сыздағанға мән бермейтін. Бірақ осы жолы басы көтертпей қатты ауырыпты. Жаркентке дейін жолға шыдамасын білген ол отоклиниканың көмегіне жүгінген. Тыныс жол несімен келгем, ал мұрным ауырып, осын достарымнан естіп, азына бір күріс лечение алып шықтым, бәрі жақсы. Енді ары қарай тағы жалғастыратын бар. Ауылдан ашылғанына қуаныштымыз. Пенжім ауылдық округінде 12 мыңға тарта халық бар. Соның ішінде Ават ауылында 276 түтін бар, 805 адам тұрады. Бүгінге дейін бас ауыр балтырсыздаса тұрғындар көбіне аудан орталығына баратын. Енді кардиолог, терапевт, педиатр, невропатолог немесе оторларинголог іздеудің қажеті жоқ. Тіпті дәрі-дәрмекте ауыл ішінде. Мұның бәрін медицина саласында 40 жылға жуық жұмыс істеп келе жатқан жоғары дәрежелі дәрігер іске асырған. Клиниканы ашуыма жергілікті тұрғындар түрткі болды. Басты мамандар керек деген соң алдымен аудандық жұмыспен қамту орталығына бардым. Ақылдасып, еңбек мемлекеттік бағдарламасына қатыстым. 6 жылға 6 миллион теңге несие алдым. Өз қаражатыма мына ғимаратты салып, мемлекет қолдауына қажетті құрал жабдық сатып алдым. Мұнда қазір 11 маман жұмыс істейді. Оның 5-і білікті дәрігер. Медбикелікке әдейі осы Пенжім мен Ават ауылының жұмыссыз отырғандарын алдым. Биыл 84 адам 299 миллион 833 мың теңге несие алған. Бұл Жаркент жерінде нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасының қолдауы. Салыстырмалы түрде алсақ, былтыр осы уақытта 36 адам 160 миллион 625 мың теңге несие алыпты. Кәсіпкерлікке қолдау көбеюі жұмыспен қамту ісінің де ілгерілеуіне игі әсерін тигізіп отыр. Жазира Исаева, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы.